Бізде біреу ақ келеді екен, осы біреуін алсайық, сонда қанағат. Жатыңдар, отряд бастасайық. Ал кеттік. Милая жизнь. Ал. Осыдан кейін, о! Е, е. Hey, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен мен, Лордбек арнасы. Иә, достар, бүгін біз Free Fire ойынын жалғастыратын боламыз және жаңадан шыққан джекпотты ашатын боламыз. Иә, достар, алдында мен алып қалған купондармен бүгін біз сол джекпотты ашатын боламыз. Көреміз, түсе ме екен, түспей ме екен, соны көретін боламыз. Ал, достар, онда арнаға тіркеліп, лайктарыңды басып отырыңдар. Ал біз видеомызға кеттік. Ал, достар, мінекей, біз видеомызды бастадық. Ал енді джекпотқа кіреміз. Қазір джекпотқа кіріп, сол алмазный джекпотты айналдыратын боламыз. Мына кроликті мен түсіріп алдым. Алдыңғы видеоны көрмеген болсаңыздар, көріңіздер. Мінекей, жаңадан шыққан джекпот. Бұл джекпот маған қатты ұнады. Бір жаманы тек мына бір золотой емес, мына наборлар золотой емес. Сонысы маған қатты жаман. Әйтсе, бұл набор өте күшті. Қатты ұнады. Мына белдігі жағында ма? Иә, мына белдігі жағында, мінекей, жанып тұрады екен. Былай қарасаңыздар, күшті набор. Ал менің өзім тактикам бойынша бір-бірден айналдырамыз, достар. Енді ол сіздерге қызық емес шығар, бірақ мен бұл тактикамен деген сол тактика бойынша кетеміз. Ал лаки 61 түсуі мүмкін. Бірінші уақытта түсіп кетсе. Жоқ, түскен жоқ. 150 фрагмент, 150. Ну, жарайды. Ештеңе кетпейді. Сетін ұстамай қалды ма, не? Ал тағы бір попытка айналдырып жейік. Жоқ, түскен жоқ. Мынау менде бар жалғар. Шығамыз. Эмоцияны жасап жасап жібереміз. Солай түссе мүмкін, түсіп кетуі мүмкін. Осылай 2-3 рет түсіріп алғанмын мен. Пропустить, алып бір-бірден кетеміз. До конца. О, сори. Мынау фрагмент көп. Жарайды. Фрагмент көп керек жоқ. Негізі. Жоқ, түскен жоқ, түскен жоқ. 205. Жарайды. Айналдыра береміз енді, тоқтамай. Фрагмент негізі бізге мыналар керек еді. Мына екеуі керек. Мына фрагмент кубты алып тастаса, негізі күшті болушы еді. Бірақ Жадник Арена сол фрагмент кубты қосып қойды. Енді содан 100 жинауымыз керек. Отырамыз ендігі. Кеттік. Пропустить, ал кеттік. Жоқ, түскен жоқ. Нормально. Керекті нәрсе. Ал кеттік. Шалбар. Фрагмент куб. Бүгін мынау джекпот түспейтін сияқты бізге что-то. Білмеймін, маған түседі деп отырмын мен өзім. Маған түседі. Мына шортик керек жоқ, шортиктерді қосып қойған әрине, әрине. Жадник Арена керек жоқ, шортиктерді қосып қойған. Нормальный бір заттар қосса болады ғой. Мысалға, басқа үйренгендерде алмазный джекпотта көп наборлар тұрады екен. Набормен тұрады оларда. Милая резня. Ал 3 попыткамыз қалды біздің. X5 лаки 71 болды уже. Түсті ме? Жоқ, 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 түскен жоқ. Түскен жоқ, өкінішке орай. Түспей жатыр. Түспей жатыр, түспей жатыр. Бізге неге түспей тұр, соны түсінбей тұрмын. Қазір складқа кірейік. Мындан 67 болды. Айналдырып жейік. Осыдан алып жақын ететіндер. Кішкене. Бізде біреу ақ келеді екен, осы біреуін алсайық, сонда қанағат. Жатыңдар, отряд бастасайық. Ал кеттік. Милая жизнь. Ал. Осыдан кейін, о! Е, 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 е. Е, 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 қалай қуанатынымды білмей қалдым ғой. Түсті маған. Базар жоқ набор. Тек золотой емес ғана болмаса, өте керемет набор. Не істейміз енді? Осы жігітқа қарап тұрамыз ба? Негізі күшті набор. Соңғы попытканы түсірдік десек те болады. Ары қарай 10 алмазды купонды айналдырмай қояйын енді, достар. Оны білесіздер, енді келесі алмазды джекпотқа қалсын. Тағы да жинап-жинап, тағы да айналдырам деген ойдамын. Ойдамын деп қой. Солай түсіремін. Ал достар, осы үшін смело лайктарыңды басып отырыңдар. Лакки нөлге түсіп қалды. Тура 10 алмазды купон алған кезде түсті. Бірақ золотой емес, жаманы сол. Золотой емес. Набор открыт. Надо сразу көрейік. Қандай екен? Мына қоянмен жын жарасады екен. Қоянмен күшті жарасады екен. Зер деген кім? Қазір тұратыңыздар. Ал біраз ойын жалғастырып жіберейік енді, кішкене видео ұзақтау болсын. Видео осы набормен видеоны көрейік, қалай болады екен. Ал сіздер баса беріңіздер. Ал кеттік. Бастаймыз. Ал достар, смело видеоны қарап отыра беріңіздер. Мен кішкене сөйлеп отыра беремін, енді менің дауыстарыма мән бермеңіздер, тек видеоға қарап отыра беріңіздер. Смело лайктарыңды басып отырыңдар, арнаға тіркеліп отырыңдар, иә достар. Әрең дегенде түседі өзі, фрагмент көп түскен кезде уже бір түрлі болады, түспей ма деп ойлап отырғам. Соңғысында түсе салды. Керемет болды, керемет. Ал видеоны қарап отыра беріңіздер. Кешіріңіз, ана видеоны мына жаққа түсірсек. Достар, мен әлі рейтингімді көп көтеріп жүрген жоқпын. Ал, кеттік. Қай жаққа түссек болады екен? Иә. Мына жаққа түсейік енді, біздің жақтастарымыз түсер ме екен? Ағай жаққа барып бірге барайық мына жаққа. Негізі отрядқа отряд шыққан кезде бірге жүрген дұрыс деп ойлаймын мен. Себебі ана жақта да отряд, біз жақта да отряд, екі жақ біз айырып кетуіміз мүмкін. Негізі отрядпен отряд, негізі көп адамдар ойлайды, отрядпен жеңе алмаймыз дейді ешкімді. Ал менің ойымша басқа негізі отрядпен отряд, қалай түсіндірсем болады енді. Отряд бірге жүрсеңіздер ғана мықты. Ал былай жеке әркім былай, біреу былай, біреу былай кетіп қалса, ол вообще мықты емес, әне. Айтып үлгермедік. Кетті уже. МП5-пен жүре берейік, жалпайық. Екі адам болып қалды уже. Үшіншісі кетті. Дәл енді мен енді жалғыз өзім қалдым енді. Достар, осы жерден видеомызды аяқтаймыз енді. Кішкене зарядка да бітті. Ал келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар. Қаланың сокасында бар болады бұл ойын. Battleground жанрында үздік болды жыл бойы. Біреу айтар: PUBG. Жоқ, бауыр, қателестің. Free Fire аталады, білмесең сен, қош келдің. Комната ашамыз, бәрін шақырамыз. Самолетте отырып прыжокты басамыз. Сүмелекпен кюбро самғайды тек биікке. Схронға басып, сканер қосып, дәл түсеміз биікке. Басқа тартып шлемді, броня үшті киілді. Грибочекті тауып алып, бастаймын мен биімді. МП 40 бас жарады, кім болсаң да жақыннан. Карепенен АВМнан хедшот берем басынан. Ашып алып дропты, гроза болса бопты. Монстр тракқа мініп алып, изи алам топты. Жарты сервер адамының қаны бүгін төгілді. Сковородка алып жүрсең, сақтап қалар күніңді. Гранаталар ұшты, машиналар жарылды. Досым жатыр ыңқылдап, өмірі оның тарылды. Стена қойып асығып, көтереміз досымды. Аптечканы асап алып, төбелеске қосылды. Жалғыз қалды екі дуы, бірін бірі атысып. Досымменен отырмыз бір стенаға біз жабысып. Зона қасқа келіп қалды, өміріңді сорғылап. Қып қызыл боп пингта қуып кетті бүгін қан. Не болса да, досыммен бар күшімізді жинадық. Қолымызға сковородка, биталарды біз алдық. Жүгіріп барып бір ұрды, жүгіріп келіп екі ұрдым. Осылайша досымменен FF-тан топ бір алдым.